You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side. No. Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздердің назарларыңызға малды чиппен белгілеу, малды таңбалаудың бір түрі. Мынандай чип, өзі стерильді упаковкада. Мынаның ішінде бір кішкентай чип жүреді. Сол малдың терісіне, етіне салынады. Сосын оны алып тастауға болмайды. Мысалы, таңба, сырғалар, олар жойылып қалады, өшіп қалады. Ал мынау чип малдың ішінде болады. Сосын мынандай сканер болады. Мынау сканер, үлкен сканер, 20 000 малды өзіне сақтай алады. Бірақ мынандай проводтары болады, компьютерге енгізіліп қойса болады. Сосын телефонға сақтап қойса болады. Қазір соны бәрін қосып көрсетеміз. Мынау әр мал өзі тіркеуден өту керек, паспорты болу керек, оны білетін шығарсыздар. Қазір міне қалай жұмыс істейді, көрсетеміз. Мынау Bluetooth, Bluetooth-ты қосамыз. Сосын мынандай заметка деген болады. Google заметка болады или обычный заметка. Соны қосамыз. Енді қазір сканерлейміз. Мынау, мысалы, бір малға салдық мынау чипті. Енді сол малды келіп былай сканерлейміз. Міне, мынау жетінші номер деп тұр. Біз бұл чипті бұған дейін оқыдық. Өйткені бір малды екі рет оқымайды да. Сонысы жақсы. Мысалы, мынау чипті қазір оқыған жоқ. Тағы сканерлейміз. Міне, мынау сегізінші мал болады. Сосын мынау телефонда көрсетіліп тұрады. Мынандай номер, мынандай номер. Қазір мен тағы бір номерді сканерлеймін. Мына, мысалы, мынау. Міне, үшінші. Бірақ мынау сегізінші мал болып қалды, өйткені бұл чипті біз бұған дейін сканерледік. Сол үшін бір малды екі рет санамайды да бұл. Жақсы жері сол. Мынау данныйдың бәрін компьютерге или телефонға сақтап қойсаңыз болады. Ветврачтарда журналдарында тіркеуде болады, базалары болады. Сол тапсырыс беремін десеңіз, хабарласыңыз. Сатылымда бар бізде. Өте заманауи технология қазір. Осыны қолданып жатыр елдер. Сұрақтар болса, хабарласыңыз.